бір белдеу бір жол 21-ші ғасырдың мега жобасы бүгін қытайда бір белдеу бір жол халықаралық ынтымақтастығының үшінші форумында сөз сөйлеген қазақстан президенті осылай деді осы жобаға қатысушы мемлекеттердің бастамалары арқасында азия еуропа және африканың жүз елуден астам елі тарам тарам темір жолдар желісі Жоғар жылдамдықты күре жолдар және теңіз жолдары арқылы байланыс жасап отыр бұл жоба әлем экономикасының жылдам құбылып тұрған жағдайында қазіргі заманның аса күрделі сын қатерлеріне тиімді төтеп бере алатын және мемлекеттеріміз үшін жалпыға ортақ игілікке айналды деді қасым жомарт тоқаев қазақстан президенті 3 үш жыл ішінде 1300 шақырым жаңа темір жол салуға қытаймен шекарада үшінші темір жол өткізу пунктін ашуға бақты және қалжат жаңа құрғақ порттарының құрылысына қатысты жоспарын ортаға салды бұл қазақстанның ірі экономикалық жобалары қытайдың жаһандық бастамасымен ұштасатынын анық көрсетеді деп сенімді түрде айта аламыз деді тоқаев бүгінде қытайдан еуропаға жасалатын жерүсті транзиттік тасымалдың 85 бес пайызға жуығы қазақстан аумағы арқылы өтеді көлік транзит саласының дамуына баса мән отырып соңғы 15 жылда біз осы мақсаттарға 35 миллиард доллардан астам қаражат бөлдік ляньюнгандағы қазақ қытай логистикалық орталығы қорғас құрғақ порты батыс еуропа батыс қытай транзиттік магистралі қытайдан иранға баратын темір жол дәлізі сияқты ірі инфрақұрылымдық жобалар іске қосылды біз мұнымен тоқтап қалмаймыз